Assalamu alaykum Kadir ben de Kazak'ıyla. Hani bugün biz Atatürk Partiyası'nın mini halkın kesişi için oğuntüsükke және batısқа сапар шеккен 5 мүшесі қазір, дәл қазір Түркістан облысында, Түркістан қаласындамыз. Бүгін осында бізді күтіп отырған кісілермен жолықтық, мүше болам деген кісілерді қабылдадық. Өте жақсы кездесу болды, барлығы нәтижелі болды. Біз ойлағандай болды. Ал енді ертеңгі жоспар. Ертең, яғни 2022 жылдың қараша айының 6-сы күні біз осы Түркістан қаласынан жолға шығып, жол-жөнекей Жаңақорған және Шиелі аудандарына әрқайсына бірнеше сағаттан аялдап, сол жерде бізді күтіп отырған кісілермен кездесеміз және мүше қабылдаймыз. Сосын кешке қарай Қызылорда қаласына жетіп, сонда аялдасақ деп жоспарлап отырмыз. Ал оның келесі күні сол Қызылордадағы кісілермен кездесеміз, мүше қабылдаймыз. Одан арғы жоспар Қазалы және Аралға қарай бет алу. Осы жол бойындағы қоныстанған бізге мүше болам деген кісілер бір-бірлеріңізге хабарласып дайын отырыңыздар. Сонымен бірге тағы да бір еске сала кететін жайт, бізге мүше болам деген кісілер бізге хабарласып мүше болуға келе жатқан кезде ұмытпай өздеріңіздің жеке куәліктеріңізді ала келіңіздер. Өйткені мүше болып тіркелу үшін сіздердің жеке ақпараттарыңыз, жеке куәліктеріңіздегі сан цифрларының барлығы да керек. Сондықтан осыны ұмытпаңыздар. Ал енді бір-бірлеріңізге хабарласып дайын отырыңыздар. Сол айтқан жаңа айтқан жерлерде біздермен кездесуге біз де дайынбыз. Жақсы көріскенше күн жақсы болсын. Аман болыңыздар.